Ассалаумағалейкум достар, бүгін Сырдария ит базарын түсіретін болам. Сайран автовокзалына қарама-қарсы мир животных. Ал көрейік. 3 айлық алабай күшіктері 150 мыңнан. Екеуі де еркек. Здорово екен. Жақсы. Як керер күшіктері 3 айлық 40 мыңнан дейді. Соңғы үшеуі қалыпты документтермен. Уже көктемде охотаға шығады дейді. Мынау шешесі немецкий яктері. 200 мыңға Каны Корсо күшіктері 6 айлық документтермен бәрі бар дейді. Еркек 6 айлық. Әдемі екен. Немецкий овчаркасы күшіктері 60 мыңнан дейді. Ровно 3 айлық. Кеше болыпты. Мынау еркек, мынау екеуі ұрғашы. Салқынға қарамай спокойно жатыр. Жүндері өте жақсы. Аляскинский маламут